Армыста 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Санғызы. Қазақстанға ресми сапармен келген Қырғызстан президенті Садыр Жапаровты салтанатты түрде қарсы алу рәсімі өтті. Ақорда резиденциясында құрмет қарауылы сап түзеп мейманға ерекше қошемет көрсетілді. Салтанатты рәсім барысында Қасым-Жомарт Тоқаев пен Садыр Жапаров бір-біріне ресми делегация мүшелерін таныстырды. Бұдан соң екі елдің әнұрандары шырқалды. Бүгін Қазақстан мен Қырғызстан басшылары одақтастық қатынастарды нығайту және кеңейту туралы тарихи келісімге қол қояды. Бұл жөнінде Қасым-Жомарт Тоқаев пен Садыр Жапаровтың шағын құрамда келісі жүргізу барысында айтылды. Мемлекет басшысы Қырғызстан президенті сапарының екі тарап үшінде мән маңызы айрықша екенін атап өтті. Тағы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанның бұрын-соңды болмаған су тасқынымен күресіп жатқанын атап өтіп, осындай қиын-қыстау кезде гуманитарлық көмек көрсеткені үшін Қырғыз елінің басшысына және барша халқына алғыс айтты. Жалпы қазір қос мемлекет арасындағы қатынастар қарқынды дамып келе жатыр. Былтыр өзара тауар айналымы 1,5 миллиард долларға жетті, яғни 26%-ға өсті. Ендігі жоспар алыс-беріс көлемін 2 миллиард долларға жеткізу. Келіссөз барысында мәдени-гуманитарлық байланыстарға да назар аударылды. Бүгін екі ел президенттері Астанада әйгілі Манасқа арналған ескерткішті ашатын болады. Елде тасқын басталғалы апатты аймақтардан 115 мыңға жуық адам эвакуацияланды, оның 45 мыңы бала, ал қауіпсіз елген аудандарда 19 мыңнан аса тұрғын өз үйлеріне оралды. Сондай құтқарушылар 113 мың жануарды қауіпсіз аймаққа көшірген. Қазір 5 облыста 6 мыңнан аса жеке тұрғын үй мен 1100 ауланы су басқан. Апаттың алдын алу жұмыстары жалғасып жатыр. Оған 45 мың адам мен 4600 техника тартылды. 858 су сору және 339 жүзу құралы да бар. Әуе кемелері де күн-түнімен қызмет етуде. Жылыой ауданы Құлсары қаласында судан тазартылған аумақтарды дезинфекциялау басталды. Қазір екі бригада залыстандыру жұмыстарына жұмылдырылған. Өңірдегі әріптесім Асланбек Шығыр тікелей эфирде мән-жайды баяндауға әзір. Асланбек, қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн, Қуаныш. Ауданда қазір дезинфекция жұмыстары жүріп жатыр. Судан тазартылған әрі маңыз деген әлеуметтік нысандар залалсыздандырылуда. Кеше екінші ықшам ауданындағы көп қабатты тұрғын үйлер дезинфекцияланды. Себебі ондағы 300-ге тарта тұрғын қазір эвакуациялық пункттерде. Енді солардың жақын арада баспаналарына қайту үшін жағдай жасалып жатыр. Біз енді осы Құлсары қаласында жүргізіліп жатқан дезинфекциялық жұмыстар туралы Жолай аудандық санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы Талғат Хабибуллинді сөзге тартқанбыз, тыңдап көрейік. Екі мекеме қазір уақытта жұмыс атқаруға қалалық әкімдікпен бірге келісімшартқа отырған екі лицензияланған дезинфекциялау мекемесі жұмыс жасап жатыр. Одан кейінгі кезекте қазір Абдрахманов көшесіндегі әлеуметтік нысандар, халыққа қызмет көрсететін нысандар бірінші кезекте керекті. Бұл жерде банк бар, жылой судың мекемесі бар, сондай әлеуметтік нысандар бірінші кезекте жасалынып, супермаркетіміз бар, сол нысандар жасалып бітіп, жұмыс жалғасып жатыр. Бұл жұмыстардың басында біздің басқарманың мамандары ұдайы қадағалауда. Біздің жұмысымыз бұл жерде мынау езіліп жатқан ерітінділердің мөлшерлі салынуы, ішінде хлорлы ерітінділердің мөлшерлі салынып, соның мөлшерге сәйкес жүргізілуін біздің мамандар бірге осы жерде қадағалауда. Дезинфекциялау жұмыстарына бүгінге дейін 4 тоннаға жуық ерітінді езілген. Бұл жұмыстар енді үздіксіз жалғасады. Ал енді Құлсары қаласындағы ауыз су мен тасқын судан алынған сынамалар бойынша айтатын болсақ, енді күнделікті бұл жұмыстар атқарылып отыр. Мамандар әзірге қауіптің жоқ екенін айтады. Тасқын судан бұған дейін алынған екі сынама бойынша ешқандай қауіп анықталмады. Қалғаны қазір зерттеліп жатыр. Ал енді ауыз судан алынған 100-ден аса сынаманың нәтижесі бойынша мамандар тұрғындардың алаңдауына ешқандай негіз жоқ дейді. Қазір енді аудандағы ахуал тұрақталды. Эвакуацияланған тұрғындар біртіндеп үйіне қайтып жатыр. Енді өтемақы төлеу үшін 4 мекен жайда өтініштер қабылданып жатыр. Енді біз бұған дейін айтқанбыз, 2800-дей тұрғын үй суға кеткен.
енді қазір қолдағы ақпаратқа сүйенсек, 500-ден аса өтініш қабылданған осы өтемақы алу үшін. Енді қазір қалада су сору жұмыстары, судан тазарту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Бұған енді 50-дей техника жұмылдырылған. Мендегі ақпарат әзірге осы, қуаныш, сөз өзіңде. Рахмет, Атырау облысынан Асланбек шығыр болды. Астанадағы Ұлы Дала даңғылын қарғын су басып, 2 сағатқа көлік қозғалысы шектелді. Оған көше бойында орналасқан қар полигонындағы ақ-ұлпаның күрт еруі себеп. Дегенмен қазір жағдай қалыпты. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жиналған қарғын суды тез арада сорып қатынасты қалпына келтірді. Ол үшін 18 техника мен 30 адам және 5 мотопомпа жұмылдырылды. Қыста полигонға қар жиналған, сол қардың суған ерлері қарлар еріп, дамбыны жүріп жолға шығып кетті. Біздің 18 техника, 2000 текше су тартылды, 5 мотопомпы жұмыс істеді, 5 мотопомпы 3000 текше метр су лақтырды, 2 сағатқа жол жабылды, қазір жағдай қалпына келді, жолда ашылды, жолдағы судың бәрі қашып алынды. Қазақстан халық партиясының мыңға жуық өкілі төтенше жағдай жарияланған аймақтарда жүр. Олар еріктілермен бірге тасқын суға қарсы бөгеттер салу, тұрғындарды қауіпсіз орындарға көшіру секілді қызметтерге жұмылдырылған. Мысалы, Батыс Қазақстан облысына келген партия мүшелері Бөрлі ауданына барып 60 адамды эвакуациялаған. Партияның өкілдері сол арнайы осы гуманитарлық көмектерді бөлетін комиссия бар, сол комиссияда мүшелікте. Ол комиссия нені анықтайды? Ең бірінші, адамдарға не қажет, адамдар өздері осында келгеннен кейін маған осындай заттар керек. Ең бірінші қажеттілігім, мысалға ауыратын адамдар бар, қысымы бар адамдар бар, соларға дәрілерім керек дейді. Одан бөлек, енді кеше ғана өздеріңіз білесіздер, Қырғызстан мемлекетінен 20 тоннаға жуық ең қажетті деген азық-түлік тауарлар жеткізілді. Оны да енді бері жүріп келгені бар, 4 күн уақытта жүріп келген екен. Жаңағы мерзім уақытта аяқталып кететін тауарлар бар ғой, соның барлығын қадағалап, іріктеп жинап, сол жағын қамтамасыз етуге атсалысып жатыр партия өкілдері. Солтүстік Қазақстан облысына жан-жақтан келіп жатқан гуманитарлық көмек легі толастар емес. Бұл жолы Петропавлға қаржылық мониторинг агенттігі мен Астана қаласы әкімдігі атынан 60 тонна жүк жеткізілді. Оның ішінде ауыз су, азық-түлік, көкөніс, төсек орын жабдықтары мен тағы басқа заттар салынған. Енді олар қала аудандарында құрылған қабылдау орындарына жөнелтіліп, тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға теңдей таратылатын болады. Облыс орталығында осындай 3 пункт жұмыс істейді. Солтүстік Қазақстан облысын бірқатар аудандарын су басып өтіп жатыр. Мына біздің қаржы мониторинг агенттігі және Астана қаласының әкімшіліктеріне көп рахметімізді айтамыз. Себебі осындай суға тапшылық кезінде 60 тоннадан астам гуманитарлық көмек жіберіп жатыр Солтүстік Қазақстан облысына. Сол өте күрделі жағдай, бірақ барлығымыз біргеміз. Мамыр айы елде 40 градусқа дейін ыстық болуы мүмкін. Қазгидромет мамандарының айтуынша, солтүстікте күндіз ауа температурасы плюс 35 градусқа дейін, ал оңтүстікте плюс 40 градусқа дейін жоғарылауы мүмкін. Мамыр айында атмосфералық процестер жазға ауысады. Соның салдарынан күн құбылмалы болып, бірде қатты ысып, бірде суып кетуі мүмкін. Алғашқы 10 күндікте күн ысығанымен, кейін кей уақытта екпінді жел тұрып, дауыл соғып, бұршақ жаууы мүмкін. Айдың көп бөлігінде жоғары температура көрсеткіші басым болады деп күтілуде. Республикамыздың солтүстік жартысында күндізгі ауа плюс 25, плюс 35 градусқа дейін ысуы мүмкін. Оңтүстік жартысында плюс 30, плюс 40 градусқа дейін. Суық толқындар әсерінен ауа температурасының төмендеуі күтіледі. Солтүстік, шығыс және орталық аймақтарда, сондай-ақ елдің оңтүстік шығысындағы таулы аймақтарда түнде минус 5-тен плюс 5 градусқа дейін, күндіз плюс 10, плюс 15 градусқа дейін. Еліміздің батысында және оңтүстік жартысында түнде плюс 5, плюс 15 градусқа дейін, күндіз плюс 16, плюс 26 градусқа дейін. Шетел жаңалықтары. Пакистанда су тасқыны халықты әбден әбігерге салды. Әсіресе Белуджистан мен Хайбер Пахтунхвадағы жағдай күрделі. Өңірде опат болған адам саны 70-тен асты. Тағы 50 адам ауыр жарақат алды. 600-ге жуық үй қирап, мыңдаған егістік алқаптары бүлінді. Құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Дегенмен мамандар қауіп әлі күшейетінін ескертті.
Ирандағы су тасқыны салдарынан жер бетіне қолтырауындар шығады деген қауіп бар. Осыған байланысты Иран төтенше жағдайлар қызметі тұрғындарға сақ болуды ескертті. Айта кетейік, екі күн бұрын елдің оңтүстік шығысына толассыз жауын жауып, соның соңы су тасқынына ұласты. Соның салдарынан 8 адам опат болды. 50-ге жуық негізгі жол жабылып, 20 өңірде көлік қозғалысы тоқтады. Ал жауын шашының аздығынан Колумбияны қуаңшылық жайлады. Елде ауызсу мен электр қуаты тапшы. Осыған байланысты тұрғындар су мен жарықты үнемдеуге көшті. Жауын шашының жетіспеушілігі өңірдегі су қорына әсер етеді. Ал су электр станциялары Колумбиядағы энергия көздерінің 66% қамтамасыз етеді. Сондықтан жергілікті билік аталған ресурстарды пайдалануда шектеулер енгізді. В 2029 жылы елде заманауи полиэтилен зауыты бой көтереді. Үкімет газды шикізат күйінде сатуды шектемек ниетте. Премьер-министрдің сөзінше өндірісті жолға қойып, дайын өнімді экспорттау қосылған құнды 20 есе арттырады. Бұл туралы Олжас Бектенов пен әлемдегі ірі мұнай химия компаниялар басшыларының кездесуінде сөз болды. Қытай мұнай химия корпорациясының президенті Джоул Донгпен және Сибур жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басқарма төрағасы Михаил Карисалпен бас қосуда бірқатар жоба талқыланды. Келешекте қуаттылығы жылына 1,125 миллион тоннаны құрайтын алғашқы интеграцияланған газ-химия кешені бірлесіп салынады. Бұл әлемдік қуаттың 1%-на тең полиэтилен өндірісі болмақ. Олжас Бектенов 2030 жылға қарай жобаның жалпы ішкі өнімдегі үлесі 1,2%-ға жететінін жеткізді. Алматы су мекемесі бас директорының орынбасары пара алу күдігіне ілікті. Ол орындалған жұмыстардың актілеріне қол қойғаны және мемлекеттік сатып алулардың жасалған шарттары бойынша қаражат төлеу үшін жергілікті кәсіпкерден бұрын келісілген 345 миллион теңгенің 75 миллион теңгесін алған. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Қызылорда облыстық кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасының басшысын жемқорлық әрекетке қатысты күдікпен ұстады. Ол келісім шартты ұзартуға және жер қойнауын өндіру көлемін айту рұқсатына қол қойған үшін пара алған болуы мүмкін. Қазіргі уақытта күдіктілер қамауда тергеу жалғасып жатыр. Жайық Каспий бассейнде браконьерлерден 3,5 тонна балық тәркіленді. Оның 800 келісі бағалы бекіре тұқымдастарына жатады. Табиғат қорғау заңдылығын бұзған 160 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Еске сала кетейік, 1 сәуір мен 31 мамыр аралығында еліміздің батыс өңірінде бекіре 2024 акциясы жүріп жатыр. Оған Атырау, Батыс Қазақстан және Маңғыстау облыстарындағы құқық қорғау органдары жұмылдырылған. Возбуждено 19 уголовных дел. Браконьерлік және тұқымы жойылып бара жатқан балық түріне қатысты заңсыз әрекет жасаған тұлғаларға қатысты 19 қылмыстық іс қозғалды. Құқық бұзушыларға 5 миллион 900 мың теңге айыппұл салынды. Елдегі отбасын қолдау орталықтары бірыңғай халықаралық стандартқа сәйкес жұмыс істейтін болады. Ол үшін қазір мәдениет және ақпарат министрлігі тиісті әдістеме әзірлеп жатыр. Алдағы 3 жылда мұндай мекемелердің санын 130-дан асыру жоспарланған. Толырақ әріптесім айтып береді. Астаналық Маржан Күл Нұрлыбаева жалғыз басты ана. Оның мүгедектігі бар 16 жастағы қызына жанұя отбасын қолдау орталығының мамандары жәрдемдеседі. Тіпті мереке күндері сыйлық беріп, баласының көңілін көтеріп тұрады. Жалпы бұл мекемеде психологиялық, әлеуметтік және құқықтық көмек көрсетіледі. Бұл жанұя маған көп көмек берді. Мысалы продуктымен, қызыма киім әперді. Психологпен сөйлесті, мен қызымды психологпен сөйлесіп, бұрынғы нервный болғанымнан қазір кішкене жақсардым. Документпен көмектеседі, осылай біздей жандарға көмектесерген көп рахмет. Бүгінде орталық тағдыр тауқыметіне тап болған 300 отбасыға тұрақты қолдау көрсетіп келеді. Мұнда психолог, заңгер және әлеуметтік қызметкерлер жұмыс істейді. Ал демеушілер материалдық мұқтаждығы бар жанұяларға көмегін аямайды. Жалпы орталыққа жүгінетіндердің қатарында тұрмыстық зорлық-зомбылыққа ұшыраған әйелдер де бар. Қазіргі таңда сол ашылған кезеңнен бастап бүгінгі күнге дейін 200 мыңнан астам азамат өз сұрақтарына жауаптарын алды. Қиын жағдайдағы азаматтар, ол дегеніміз мүгедектігі бар азамат, мүгедек баланы тәрбиелеп отырған отбасы, көп балалы отбасы, аз қамтылған отбасы. Негізі орталыққа әр сұрақ бойынша барлық азаматтар жүгіне алады.
Қабылданған тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты заңға сәйкес, енді мұндай мекемелердің мәртебесі артады. Қазір елімізде осындай 68 орталық бар. Оның 13-і мемлекеттік, қалғаны үкіметтік емес ұйым ретінде жұмыс істеп келеді. Алайда бұл жеткіліксіз, дейді мамандар. Осы отбасы қолдау орталықтары 100 мыңнан аса консультациялық жұмыстарды жүргізген болатын. Және де біздің пайымдауымызша бұл әрине үлкен цифра болғанымен әлі де көп жұмыстарды атқару қажет. Сондықтан барлық өңірлерде, аймақтарда осындай отбасы қолдау орталықтарын меніңше көбірек ашып, ол жерде жұмыс істейтін сапалы қызметкерлердің оқуын, біліктілігін жоғарылату жұмыстарын біз бұл жақтан міндетті түрде жүргізу керекпіз. Мәдениет және ақпарат министрлігі елдегі отбасын қолдау орталықтарының санын көбейтуді көздеп отыр. Алдағы 3 жылда қиын жағдайға немесе тұрмыстық зорлық-зомбылыққа тап болғандарға көмек көрсететін 130-дан астам мекеме салу жоспарланды. Альмира Оразбай, 24 кезет. Қазақстандық әскерилер жаңа киім үлгісіне ауысады. Заманауи формаға көшу биылғы жылдың соңында басталады. Яғни сарбаздардың жаздық және қысқы үлгідегі киімдері толық жаңартылады. Қазақ әскерінің жаңа формасы қандай болады және оның ерекшеліктері қандай? Ол жөнінде толығырақ әріптесім Риат Шонидің бейнематериалында. Қазір ұрыс жүргізу тактикасы өзгеріп, әскерде тың технологиялар кеңінен енгізіліп жатыр. Бұл ретте әскери формада ыңғайлы болу керек. Соңғы рет сарбаздардың киім үлгісі 10 жыл бұрын жаңартылған. Қазір заман талабына мүлдем сай келмейді. Бұнан киіп жүрген формалар ол совет үкімет заманының стандартымен жасалған. Мысалы үшін костюм, полевой, прямострочный деп айтады. Ол жерде бәрі түзу болатын. Бұрында ол тіке болады. Сосын егер қозғалыстар тез істейтін болсақ, әртүрлі іс-әрекет жасаған кезімізде бұл тартып қалатын атады. Бүгін біз заманауи үлгідегі әскери форма қандай болу керек және қалай тігілетіндігін білу үшін Валерий Манеркиннің шеберханасына арнайы келдік. Валерий былтырғана зейнетке шығып, өз кәсібін ашқан. 16 жыл арнайы жасақта қызмет еткен. Демек, әскери форманың қандай болу керектігін іс жүзінде біледі. Егер де тактикалық жилет киетініз болсақ, көбісі әлемде қазір шығарып жатқан мынандай трикотажын жасалған мата мына жерге дейін тігіледі. Сосын біз ыңғайлысын жерде жүрген кезімізде және айдалада жүргенде ілім қалады, сөйтіп жыртылады. А мынау рипстоп мата қорғайды. Сондықтан біздің тактикалық жилет осы рипстоп матамен бірге жилеттің несін шекарасынан басып осылай тігілген жасалған қорғау үшін. Валерий Манеркин тігетін әскери экипировка толық НАТО стандарттарына сай келеді. Талай мәрте сынақтан өткен. Менің үстімдегі форма, арнайы жасақтың формасы, салмағы шамамен 7 келі, ал қазіргі қолданыстағы форманың салмағы шамамен 12 килограммға дейін жетеді екен. Өте ыңғайлы, салмағы жеңіл, айта кету керек, бұл таза отандық өнім, және Қазақстандағы отандық компания алғашқылардың бірі болып, арнайы жасаққа форма тігуді бастаған екен. Цехта тігілген формалардың барлығы міндетті түрде сынақтан өтеді. Арнайы терде түрлі тәжірибелер жасалады. Кем тұстар анықталса, бірден дұрысталады. Көрініз өзінің қортынды қалай. Жилет өзінің жұмысын істеватыр. Қорғайтын жеріміздің қорғайды. Жүрек және екі өпкеміз. Алдымызда арты жағын проекцияны қарағанымызда 0,75 дециметрді ол жабады. Жилетіміз ерекшіл, өзіңіз көріңіз. Бір, немесе максимум 2 сантиметр қозғалады. Оның себебі біздің денеміз қозғалады. Инерциямен жүреді алдыға, артқа, жоғарға. Жаңағыдай ұрмайды біздің сақалымыздан. Мінекі, уже бұл серияға жіберуге болады. Жалпы әскерилердің киім үлгісі өзгеретіндігін былтыр мамыр айында өткен бүкіл армиялық кеңесте қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов айтқан еді. Оны қарулы күштердің жоғарғы бас қолбасшысы президент Қасым Жомарт Тоқаевқа да таныстырды. Эта форма одежды будет, начиная от министра обороны, заканчивая солдата на левом фланге. Бұл форманы қорғаныс министрлігінен жауынгерге дейін киеді. Енді аға және командалық құрамға жеке үлгідегі киім тігілмейді. Барлығында бір форма болады. Бұған қосымша қаражат жұмсамаймыз. Өйткені жыл сайын бөлінетін қаржыны қайта қараймыз. Киім соның есебінен тігіледі. Жалпы жаңа үлгідегі далалық киім-кешекке қазақ әскері 2024 жылдың соңына қарай көшіріледі. Қалған керек жарақ 3 жыл ішінде жаңартылады деп жоспарланып отыр. Риат Шони, 24 кезет.
Шетел жаңалықтары. Израиль бүгін түнде Иранның Исфахан қаласына шабуыл жасады. Бұл туралы әуелі Ирандық Фарс ақпарат агенттігі мәлімдеді. Америкалық бұқаралық ақпарат құралдары ақпаратты растады. Олардың дерегіне сүйенсек, Иранның барлық ядырлық жабдықтары осы Исфаханда орналасқан. Ирак пен Сирияда да жарылыс естілген. Қазір барлық әуе рейстері тоқтап, Исфахан, Шираз және Тегерандағы әуежайлар жабылды. Әзірге зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ. Естеріңізге сала кетейік, өткен сенбіде Иран Израильге жүздеген зымыран атқан еді. Сол кезде Израиль міндетті түрде бұған қарсы жауап болатынын ескерткен. Израиль сондай-ақ Газа секторындағы Мысырмен шекаралас Рафа қаласына да шабуыл жасады. Соның салдарынан Аль-Магази босқындар лагеріндегі 14 адам қаза тапты, оның 8-і бала. Тағы көптеген адам ауыр жарақат алды. Айта кетейік, қазір халық қайтадан Рафахтан Хан-Юниске қайтып жатыр. Өйткені осыған дейін Израиль Рафаға шабуылдайтын мәлімдеген, бірақ нақты қай күні екені белгісіз еді. Ақыш Палестинаның біріккен ұлттар ұйымына мүше болуын қолдамайды. Бұл туралы халықаралық қауымдастықтың Нью-Йоркте өткен басқосуында белгілі болды. Ақыш вето құқығын пайдаланып, Алжир ұсынған қарарға тосқауыл қойды. Ал Палестина бұл шешімді әділетсіз әрі этикаға жат деп айыптады. Жалпы бұл қарарды қабылдауға қауіпсіздік кеңесінің 12 мүшесі дауыс берді. Ұлыбритания мен Швейцария қалыс қалды, жалғыз Ақыш қарсы шықты. Айта кетейік, Алжир құжаты палестиналық бейбіт тұрғындарды мәжбүрлеп көшіруді доғаруға және Палестина мәселесін екі мемлекеттің бірге шешуін міндеттеуге баса назар аударады. Түркияның Токат провинциясында магнитудасы 5.6 балдық жер сілкінісі болды. Бұл туралы табиғи апаттар және төтенше жағдайлар басқармасы мәлімдеді. Зілзала жақын маңдағы аймақтарда да сезілген. Токат өңірінде бірнеше үй, мешіт мұнаралары мен мал қоралар зақымданған. Осы уақытта тұрғындардан 230 рет хабарлама түскен. Денсаулық сақтау министрі Фахриддин Қожа әлеуметтік желідегі жазбасында бір адамның жарақат алғанын хабарлады. Үндістанда парламенттік сайлау басталды. 44 күнге созылатын саяси науқан әлем тарихындағы ең ірі оқиға болмақ. 968 миллион үндістандық, яғни әлем халқының 10%-дан астамы дауыс береді. Үндістан халықтық партиясы атынан саяси бәсекеге түсетін қазіргі премьер-министр 73 жастағы Нарендра Моди 3-ші мәрте үкімет басқарудан үмітті. Қазақстан мен Өзбекстан ғарыш саласындағы серіктестікті нығайтуға ниетті. Көршіміз біздің тәжірибе негізінде маман даярлап, спутниктік мониторингті меңгерген. Бірер жыл бұрын қос мемлекет сала мамандарын оқыту бағдарламасын жүзеге асырса, ендігі кезекте жаңа жер серігін құрастыру жобаларын талқылап, ақпарат алмасу үшін жоғары деңгейге көтеріп жатыр. Ташкенттегі әріптесім Рауан Мыңбаевтың репортажы. Қазақстан мен Өзбекстан барлық саладағы байланысын нығайтып келеді. Оның ішінде ғарыш кеңістігін бірлесіп игеруде басым бағыт саналады. Қос мемлекет өзара ынтымақтастық аясында мониторингпен айналысатын мамандар даярлап, тәжірибе алмасып отырады. Если начать сначала, то агентство Узбеккосмос. Өзбек ғарыш агенттігі құрылған сәттен қаз ғарыш оған маңызды серіктес болды. Бастапқыда, яғни 2021 жылдың соңында ғарышты бейбіт мақсатта игеру жөніндегі екі елдің үкіметаралық келісімі бекітілді. Соның аясында қызметкерлерімізді оқытуға бағытталған нәтижелі жұмыс атқарылды. Әрі ғарыштық мониторинг тәжірибесі үлгі ретінде алынды. Бірқатар пилоттық жоба іске асты. Өзбекстанның мемлекеттік мекемелеріне ғарыштық мониторинг 2 жыл бұрын енгізілгені. Содан бері төтенше жағдай, жер кадастры, ауыл шаруашылығы және табиғат қорғау сынды салалар жоғары дәлдіктегі түсірілімен қамтылып келеді. Біздегі тәжірибеден басты айырмашылығы үкіметтік органдарға мониторингті үзбей жүргізу міндеттелген. Бұл істі 2022 жылы президентіміздің пәрменімен бастап кеттік. Жалпы экономиканың 6 саласын қамтимыз. Ауыл шаруашылығы, су ресурстары, орман, геология, экология және жер қатынастары ісіне мониторинг жасалады. Ғарыштық аппараттардың бірнеше тобының қызметіне жүгінеміз. Әзірге көршіміздің жерді қашықтан зондтауға арналған өз аппараты жоқ. Оны ұшырмас бұрын әлем елдерінің, соның ішінде әуелі Қазақстанның тәжірибесі зерделенген. Аспан әлемінде арнайы ғарыштық аппараттары бар Қазақстан көрші елдермен де осы саладағы ынтымақтастығын нығайтып келеді. Мамандардың айтуынша, оның экономикаға тигізер пайдасы орасан. Алдағы уақытта жердегі жағдайда ғарыштан бақылау технологиясы тағы жетілдірілуі мүмкін. Әрі оған сұраныс артады. Айта кетейік, Орталық Азияда жер серікті алғаш боп Қазақстан емденген, содан кейін бұл қатарға Түркменстан қосылған. Рауан Мыңбаев, 24 KZ, Өзбекстаннан.
Қазақстандықтар жылқы етін тұтыну бойынша осыдан 13 жыл бұрынғы рекордты жаңартты. 2023 жылдың соңғы 3 айында әр азамат орта есеппен 2 келіге жуық ет тұтынған. Бұл 2011 жылдың басынан бері тіркелген ең жоғарғы көрсеткіш. Соңғы уақытта жылқы етіне сұраныс артты. Отандық өнімнің негізгі тұтынушысы өзіміздің халық. Бірақ жылқы етінің сауда әлеуеті жоғары дейді мамандар. Қамбар ата тұқымның өнімі қайда экспортталады? Тілші материалында. Елімізде жылына 160 мың тоннадай жылқы еті өндірілсе, соның тек 500 тоннасы ғана экспортталады, қалғаны ішкі нарықты қамтиды. Бұл бағытта қазір жұмыс белсенді жүргізіліп жатыр. Сауда министрлігі өнімді Италия нарығына шығаруға ниетті. Ал ет өндірушілер қауымдастығы Жапониямен келіссөз жүргізді. Жақында жылқылар осы елге экспортталады. У нас сейчас подписаны договора. Біз Жапонияға жылқы етін экспорттау туралы келісімге қол қойдық. Жоба бойынша малды 700 келіге жеткенше Қазақстанда өсіреміз. Сосын Жапония біздің жылқыларды алып кетіп, өз елдерінде 900 келіге дейін бордақылайды. Кейін одан қымбат деликатестерді дайындайды. Еттің келесі шамамен 200 доллар болады. Бұл имиджік жоба. Жылқы етінің тағамдық құндылығы жоғары, салдарынан сұраныс та артып келеді. Бұл өнімнің құрамы ағзаға пайдалы элементтерге бай дейді дәрігерлер. Жылқы етіндегі көп деген дәрумендер айта кетсем, А дәрумендері, С, Е дәрумендері, Б тобының дәрумендері сиыр етіне қарағанда айтарлықтай жоғары болып келеді. Онымен қоса, оның құрамында калий, натрий, кальций, магний, фосфор секілді минералдардың жоғары концентрациясы бар. Канини, поли, ненасыщенные жирные кислоты полезные. Қазы майлы болса да, одан адам семірмейді. Өйткені құрамында пайдалы майлар бар. Сонымен қатар отандық ғалымдар зерттеу жасап, жылқы етінің өт жұмысын жақсартатынын анықтады. Қимыл қозғалыс аз, кеңседе күні бой отыратын, холециститі бар адамдар үшін де пайдалы. Жалпы күніне 200 грамм ет тұтынуға кеңес береміз. Әлемде жылқы етін тұтынатын елдер көп емес. Қазақстан, Қытай, Моңғолия, Франция, Италия және Германияда сұраныс жоғары. Кейінгі жылдары кәрі құрлықта қазақстандық жылқы етіне қызығушылық бар, бірақ экспорт көлемі әлі де аз. Жылқы етінің саудасын арттыру үшін қазақтың дәстүрлі дәмдерін дәріптейтін мейрамханалар ашу қажет дейді мамандар. Имиджтік жобаларға басымдық беру керек. Сонда сыртқы нарықтан да сұраныс артады. Ғазиза Мұхамеджанова, 24 KZ. Көз үлген соң дөңбекшіп түн ұйқыңыз төрт бөлінеме, шаршаңқылық басып денеңіз делсал болып жүрген жоқ па? Дәрігерлер ұйқының бұзылуын денсаулықтың бұзылғаны дейді. Апноя деген дерт бар. Адам ұйықтап жатқанда тынысы бірнеше секундқа тоқтап қалуы мүмкін. Ал мұның себебі не? Ұйқы дерті кімдерге жақын? Тілшімізден білейік. Мукадас Тусунова ұйқысын нашарлап, дем жетпей жиі оянып кететінін айтады. Дәрігерлер бірден ұйқы зертханасына тексеріс жүргізген. Сөйтіп оның бойынан ұйқы апноясы дертін анықтаған. Мы провели обследование, выявилось обструктивное. Біз тексеріс жүргіздік. Нәтижесінде обструктивті ұйқы апноя ауру анықталды. Енді біз емдеу шарасын бастаймыз. Алдымен науқасқа терапия қалай әсер еткенін және тыныс алуы қалай болған анықтау үшін қолына мониторинг құрал тағамыз. Кейін оттегі толықтай жету үшін мұрынға маска кигізіп, оны аппаратқа жалғаймыз. Науқас осылай 6 сағат ұйықтауы қажет. Апноя белгісі бар адамдардың көбі өзінің қандай ауруға душар болғанын білмейді. Сол себепті кардиологқа барады, одан лор немесе урологқа қаралады. Ал бұл ауруды тек осы ұйқы зертханасы емдей алады. Ұйқыдан тұрып кете берем, ұйқым жақсы болмайды. Көрейін дедім, ем алып қалай болады екен. Процесс жақсы әсер етті. Зерттеуге сүйенсек, ұйқы апноясына шалдыққан науқастар саны әлем бойынша 3%. Басты себеп артық салмақ және ұйқы режимінің бұзылуы. Как я сказала, одним из факторов риска. Пациенттердің 99% артық салмақпен келеді. Ал артық салмақ апноэ ауруының туына себепші. Бір жағынан апноэ ауру одан сайын салмақтың артуына әкеп соғады. Себебі салмағы көп науқас ұйықтаған кезде оттек жетпей, өкпе қысылады. Содан ол жүрекке әсер етеді. Түн ортасында дем жетпей, ояну осыдан туындайды. Науқас көзілген сәтте дем 10-15 секундтан 1 минутқа дейін үзілуі мүмкін. Соның салдарынан ұйқы бұзылады. Адам күні бойына маужырап жүреді. Шаршаңқылық басым болады. Емделмеген жағдайда жүрек жеткіліксіздігі мен инсультқа кеп соғуы мүмкін. Жансауле Абдулла, Құрманғазы Наурызбай, 24 KZ.
13 сәуірден бері Астанада «Таза Қазақстан» «Астана тазалық пен тәртіптің үлгісі» атты ауқымды экологиялық науқан жүріп жатыр. Бұл апта тарихи-мәдени ескерткіштердің аумағын абаттандыру жұмыстарына арналады. 5 аптаға жалғасатын игі іске белсенді жастар да атсалысып жатыр. Жас сарбаз патриоттық қозғалысының студенттері киелі мекен ұранымен өтіп жатқан апталықтың бұл шемберіне белсенді қатысуда. Еко акция аясында 50-ден астам жас сарбаз жауынгері Сарыарқа даңғылында орналасқан Кеңес одағының батыры Талғат Бегелдиновтың ескерткішінің маңында тазалық жұмыстарын жүргізді. Елордамыз Астана қаласында барлығы 117 ескерткіш бар. Оның 46-сы мемлекет қорғауында. Киелі мекен апталығы басталғалы елордада 40-тан астам ескерткіш тазартылды. Жастар экологиялық науқан аясында мәдени мұраны сандарының қасбеттерін ескерткішпен іргелес аумақтарды ретке келтіру бойынша тазалық жұмыстарын жүргізуде. Көп күшімен жасалынған игі іс елдің көңілінен шығып отыр. Мемлекеттік қуыршақ театрының басшысы табиғатты аялаудың астарында тәрбиенің терең тамыр жатыр дейді. Проводится большая. Бұл қалаға, отанға деген махаббатымыздың айрықша көрінісі және өскелең ұрпаққа, жастарға өз жеріңді аялап қамқор болуға, таза ұстауға баулитын жақсы үлгі. Ең басысы бұл жерге деген құрмет пен махаббат, себебі бұл жерде біздің балаларымыз, болашақ ұрпақ өмір сүреді. Астанадағы ауқымды науқан 5 аптаға созылады. Олардың әрқайсысы белгілі бір тақырыпқа арналған, яғни жасыл аймақ деп аталатын 3-ші апта ағаш отырғызу мен көшеттерді әктеуге арналса, Мөлдір бұлақ деп аталатын 5-ші аптада өзен көлдердің маңайы қоқыстан тазартылады. Жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысының студенттері науқан аяқталғанға дейін аянып қалмаймыз деп отыр. Әлшер Әли, 24 KZ. Ақмола облысында су тасқынан зардап шеккен аудандардан 100-ге жуық бала лагерде демалып жатыр. Олар Сандықтау және Зеренді ауданындағы демалыс орындарына орналасқан. Қиын жағдайға тап болған балалардың көңілін аулау үшін ойын-сауық бағдарламасы әзірленген. Ал сабақтарын қашықтан оқып жүр. Зеренді ауданындағы бұл демалыс орталығында қазір Есіл ауданынан келген 20-ға жуық бала демалып жатыр. Оқушылар шымында барлық жағдайға растырылған, олар сабақтан тыс уақытта түрлі үйірмелерге қатысып, экскурсияларға барады. Есіл ауданының әр ауылынан келген оқушылар қазір тіл табысып, достасып үлгеріпті. Түске дейін сабағын оқып, түстен кейін түрлі мәдени шараға қатысады. Балалар облыс орталығындағы музейлерде аралады. Зерендіні алғаш көріп, табиғатына тамсанып жүргендері де бар. Мен Зерендіге бірінші рет келіп тұрмын. Зерендіде ауасы таза деген, шынымен ауасы таза екен. Бізге апайлар өте қамқор. Сабақты осы залда өтеміз. Сонда сосын көп деген ойындар ойнаймыз, арасында демаламыз. Оқушылардың қауіпсіздігі басты назарда дейді мамандар. Сондықтан тәлімгерлер ешкімді көзден таса қылмайды. Балаларға 5 мезгіл тамақ беріледі. Медбике мен психологтар да тығыз жұмыс істейді. Бізде тағы қосымша балалармен психологтар да жұмыс істейді. Әрқайсымен жеке сөйлесіп, тренингтер өткізеді. Бұл жұмыстар өзінің оң септігін тигізеді деп есептеймін. Ал Целиноград ауданынан келген 81 бала қазір Сандықтау ауданында тынығып жатыр. Бұл лагерде оқушылардың әр сағаты алдын ала жоспарланған. Бізде қазір бос уақыт жоқ. Біз көптеген үйлерге, билерге қатысып жүреміз. Бұлар бізге қатты ұнап жатыр. Оқушылардың лагерден кеткісі жоқ, бірақ алдағы апта демалыс аяқталады. Лагер өкілдері қиын жағдайға тап болған басқа ауданның да балғындарын қуанышпен күтіп алатынын айтады. Су тасқынан зардап шеккен отбасылардың балаларына демалысты алғаш болып Ақмола облысы ұйымдастырды. Абзал Балтабаев, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан 24 KZ. Ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.